венесуэла валютасы өзгерет. нақтырақ айтқанда үкімет боливардың 5 нөлін алып тастап петро криптовалютасының нарықтағы құндылығын көтермек бұл туралы рейтер агенттігі хабарлады алайда мұндай өзгерістер елде белең алған экономикалық дағдарыс мәселесін толығымен шешпейді айта кету керек жыл соңына дейін венесуэладағы инфляция деңгейі 1 миллион пайызды құрайды Халқаралық валюта қоры осындай жым жасады сарапшылар оңтүстік америка елінің қазіргі жағдайы 1923 жылы германиядағы дағдарыс пен 2000 жылдардағы африканың зимбабве республикасының экономикалық тоқырауына ұқсас екенін алға тартты жергілікті билік бұл мәселеге қатысты ешқандай хабарлама жасаған жоқ ал күнделікті қолданыстағы тауарлар бағасы 46 мың пайызға өскен мұндай көрсеткішті оппозициялық тарап жария етті себебі орталық банк ешқандай есеп қисап қорытындысымен бөліспей отыр мамандар венесуэланың жалпы ішкі өнімі 2019 жылы он пайызға төмендеп экономикалық өсімнің бес пайызға шегерлетін есептеп шығарды ресми дерек бойынша соңғы екі жыл ішінде 1,5 миллионнан аса адам елден көшіп кеткен